Саламатсыздар ма? Бүгінгі дәрістің тақырыбы достық функциялар мен кластар, статикалық класс мүшелері және олардың қолданылуы. Дәрістің мақсаты достық функциялар мен кластарды статикалық класс мүшелерін қарастыру. Кейде кластың жасырын өрістеріне тікелей қол жеткізу мүмкіндігі болғаны, яғни класс интерфейсін кеңейткен жөн. Бұл үшін достас функциялар және достас кластар қызмет етеді. Достас функциялар кластың жасырын өрістеріне қол жеткізу үшін қолданылады. Және олар әдістердің балама түрі болып саналады. Әдіс көбінесе объектінің қасиеттерін жүзеге асыру үшін қолданылады. Ал достас функциялар түрінде класс қасиеттерін көрсетпейтін, бірақ оның интерфейсіне концептуалды түрде енетін, және оның жасырын өрістеріне қол жеткізуді қажет ететін әрекеттер қалыптастырылады. Мысалы, объектілерді экранға шығарудың қайта анықталған операциялары. Төменде достас функциялар сипаттау ережелері мен олардың ерекшеліктері көрсетілген. Бірінші, достас функция объектілеріне қол жеткізу қажет болатын класс ішінде Friend түйінді сөз арқылы жарияланады. Параметр ретінде оған объект немесе класс объектісіне сілтеме берілуі керек. Өйткені оған this нұсқаушы берілмейді. Екінші, достас функция әдеттегі функция немесе бұрынырақ анықталған басқа кластың әдісі болуы мүмкін. Оған қол жеткізу спецификаторлары әсер етпейді. Оның кластағы жариялану орны да маңызды болып саналмайды. Үшінші, бір функция бірден бірнеше кластарға достас болуы мүмкін. Достас функцияларды мүмкіндігінше аз қолдануға тырысу керек. Өйткені олар инкапсуляция қағидасына қайшы келеді. Осылайша программаны түзетіп жөндеуді және өзгертуді қиындатады. MyClass класының жабық мүшелеріне қол жетімділікті орнату үшін достық функция қолданылатын шағын мысалды қарастырайық. Мына мысалда sum функциясы MyClass класының досы. Sum функциясы ешбір кластың мүшесі еместігіне көңіл аудару керек. Sum функциясы MyClass класына достас болғандықтан, оның мүше деректері аменбаға тікелей қол жеткізе алады. Сонда осы программаның нәтижесінде мынадай жеті сан алынады. Бұл мысалда sum функциясы MyClass класының мүшесі емес. Дегенмен, ол MyClass класының prereq мүшелеріне толық қол жеткізе алады. Атап айтқанда, ол xa және xb мәндерін тікелей қолдана алады. Сондай-ақ, sum функциясы әдеттегідей, яғни объектіге сілтеме жасамай, шақырылатына назар аударғанымыз жөн. Ол мүше функция емес болғандықтан шақырған кезде оны объектінің атын көрсете отырып квалификациялау қажет емес. Дәлірек айтқанда оны шақырған кезде объектінің атын көрсете алмайсыз. Әдетте функция досқа ол сан функциясы жағдайындағы сияқты өзі дос болып тұрған бір немесе бірнеше класс объектілері параметр ретінде беріледі. Бұл мысалда sum функциясын MyClass класының мүшесі емес, дос деп жариялаудан ешқандай пайда көрмейтінімізге қарамастан, дос функциясының мәртебесі үлкен мәнге ие белгілі бір жағдайлар болады. Біріншіден, достас функциялар белгілі бір типтегі операторларды асыра жүктеу үшін пайдалы болуы мүмкін. Екіншіден, достас функциялар
кейбір енгізу шығару функцияларын құруды жеңілдетеді. Достас функцияларды қолданудың үшінші себебі кейбір жағдайларда екі немесе одан да көп класта программаның басқа бөліктермен өзара байланыста болатын мүшелері болуы мүмкін. Екі класс ішінде достас функцияны қолдана отырып, әр объектінің күйін тікелей тексеруге болады. Екі классқа да қол жетімді болатын бір ғана функция шақырылады. Мұндай жағдайларда дос функциясы тиімдірек код жазуға мүмкіндік береді. Бұл идея келесі программаның мысалында суреттелген. Әжірде достас функцияны қолданамыз. C2 классы ертерек хабарланады. C1 классында статус дегеніміз, егер хабарлама белсенді болмаса айдылы, егер хабарлама экранға шықса, айнусқа тең болады. Мына жерде енді класс 2 сипатталып тұр. Бұл жерде міне достық мәні анықталады, достық функция айдылы. Және бұл функция айдылы функциясы сыбырысы екі кластар үшін достас. Сонда экран бос. Және хабарлама шығады деген сөз шығады. Мына жерде мынау нәтижесі осы мысалдың. Егер кез келген бір кластың барлық әдістері басқа кластың жасырын өрістерін пайдалануы қажет болса, онда ол класс түгелдей френд түйінді сөзінің көмегімен достас класс ретінде жарияланады. Мына мысалдан қарап отырсаңыздар, MyStress классы Hero классына достас болып жарияланған, яғни кластың алдында френд қызметші сөзі тұр. Мысалдағы F1 және F2 функциялары Hero классына достас болып табылады және оның барлық өрістеріне қол жеткізе алады. Мұндағы френд түрінде жариялану қол жеткізу спецификаторы болып табылмайды және мұраланбайды. Әрбір объектіде класс өрістерінің өзіндік экземпляры, яғни данасы болады. Компьютер жадында класс әдістері тек бір экземплярда болады, және барлық объектілер оны ортақ түрде қолданады. Сондықтан әдістері шақырылған объект өрістерімен тек осы әдістердің жұмыс істеуін қамтамасыз ету керек. Мұндай әрекет функцияға this жасырын параметрін беру арқылы орындалады. Бұл параметрде функцияны шақырған объектіге тұрақтылық нұсқауыш сақталады. This нұсқауышы объект элементтеріне сілтеме жасау үшін әдіс ішінде айқындалмаған түрде қолданылады. Бұл нұсқауыш айқын түрде негізінен әдістен нұсқауышты немесе шақырған объектіге сілтемені қайтару үшін қолданылады. Сонымен қатар, this нұсқауышын класс өрісінің атауы әдістің формальды параметрінің атауымен сәйкес келген жағдайда класс өрісін идентификациялау үшін қолдануға болады. Өрісті идентификациялаудың басқа бір тәсілі көріну аймағына қол жеткізу операциясын пайдаланады. Статик модификаторының көмегімен кластың статикалық өрістерін және әдістерін сипаттауға болады. Оларды класс аймағының шеңберінде ғана қол жетімді ауқымды айнымалылар немесе функциялар ретінде қарастыруға болады. Статикалық өрістер кластың барлық объектілеріне ортақ мәліметтерді, мысалы объектілер санын немесе барлық объектілер бөле отырып пайдаланатын ресурсқа сілтемені сақтау үшін қолданылады. Бұл өрістер кластың барлық объектілер үшін жалғыз нұсқада болады, яғни олар қайталанып жазылмайды.
Төменде статикалық өрістердің ерекшеліктері көрсетілген. Бірінші, құрылған объектілер санына тәуелсіз түрде статикалық өріске жады инициалдау кезінде бір рет бөлінеді және таңдау операциясы арқылы емес, әрекеттету аймағына қатынасу операциясының көмегімен инициалданады. Екінші, статикалық өрістеріне класс атауы арқылы да, объект атауы арқылы да қол жеткізуге болады. Үшінші, статикалық өрістерге қол жеткізу спецификаторларының әрекеті таралады. Сондықтан превейт түрінде сипатталған статикалық өрістерді жоғарда көрсетілген әрекет ету аймағына қол жеткізу операциясының көмегімен өзгертуге болмайды. Мұны тек қана статикалық әдістердің көмегімен орындауға болады. Төртінші, статикалық өріс пайдаланатын жады объект көлемін size of операциясы көмегімен анықтау кезінде ескерілмейді. Статикалық әдістер кластың статикалық өрістерін пайдалану үшін қажет. Олар тек тікелей статикалық өрістерді пайдалана алады, және кластың тек басқа статикалық әдістерін шақыра алады. Өйткені оларға жасырын this нұсқаушы берілмейді. Статикалық әдістерді пайдалану дәл статикалық өрістерді пайдалану сияқты класс атауы арқылы немесе кластың кем дегенде бір объектісі құрылған жағдайда объект атауы арқылы орындалады. Статикалық әдістер тұрақтылық немесе виртуальды бола алмайды. Тыңдағандарыңызға рахмет. Сау болыңыздар.